Жеке банктік карталарды пайдаланудың орнына алаяқтар қазақстандықтарға жиі түрде жеңіл табыстарды ұсына бастады. Бұл туралы қаржы мониторингі жөніндегі республикалық агенттіктің қызметкерлері хабарлады. Осылайша адамдар қылмыстық кірісті заңдастыру бойынша ауқымды алаяқтыққа қатысады. Шынында да көмектескісі келіп, қаржылық операцияларды жүргізу үшін өз картасын ұсынып отырып, азаматтар құлдырау қаупі бар жағдайға еніп, кейде өздерінің неге тартылғанын түсінбей қалады. Акша кейбер құқық бұзушылықтардан немесе есірткі және адам сату сияқты қылмыстық схемалардан тартылуы ықтимал. Қаржылық мониторинг агенттігінің талдауына сәйкес, есірткі сатумен байланысты схемаларда жалпы айналымы 22 миллиард теңге болатын 30 мың банк картасы пайдаланылған. Мұндай схемаларға қатысу ауыр зардаптарға, соның ішінде әкімшілік және қылмыстық жазаға, кейде мүлікті тәлкілеуге әкелуі мүмкін. Қаржы мониторинг агенттігі жүргізген зерттеулер көрсеткенде, қаржылық қиындықтарға тап болған адамдарды кінәлі болу қаупі бар. Бұл жұмыссыздар, студенттер және халықтың әлеуметтік осал топтарында өкілдері. Астана мен Қарағанды қаласының студенттері және теміртаулық 64 жастағы зейнеткер дроппер ретінде Telegram дүкенінде есірткі сатудан алынған ақшаны жылыстату схемаларына қатысқан. Олардың шоттары арқылы 100 миллион теңгеден астам қаржы өткен. Бұл наркошоптың жалпы айналымы 2 миллиард теңгеден асқан. Басқа жағдайда 20 жастағы алматылық студенттердің картасы пайдаланылады. Оның шотына 900-ден астам адамның 22,5 миллион теңгеге түседі. Бір аударым үшін 7,5 мың теңге 15 мыңға дейін. Бұл көрсеткіш біреттік дозасының бағасы. Кейіннен бұл ақша зиянкестердің криптоальмяндарына шығарылады. Финмониторинг агенттігінің қызметкерлері қылмыстық схемаға қатысу ұсынылғанын қалай түсінуге болатынын айтады. Сияқыға ақша аударып, есесіне оңай ақша табуды ұсынған жағдайда қырағылық танытып, өзіңізді қылмыстық схеманың мүшесі болудан сақтаңыз. Егер сіз мұндай ұсыныстарға тап болсаңыз, алаяқтармен барлық байланысты тоқтатып, ақша аудармаңыз. Агенттік мұндай ұсыныстар туралы тиісті органдарға хабарлауды ұсынды. Олардың қызметкерлері жағдайды түсіндіруге көмектеседі.